Жамбыл облысында заманауи технологиямен шығарылатын алюминия жылыту батареяларына сұраныс артып келеді. Биыл мұнда 70 мың дана өнім құрастыру жоспарланып отыр. Кәсіпорында екі түрлі жылыту батареялары дайындалады. Қазір отандық тауар тапсырыс бойынша еліміздің барлық өңіріне жіберіліп жатыр. Мына жас жігіт 30-дан астам шетелдік жаңа қондырғының тілін жетік біледі. Мұхамеджан Нұрмағанбет біліктілігін жұмыс істей жүріп жетілдірген. Ол бір жыл бұрын жұмысқа орналасса да, кәсіпорындағы тәжірибелі қызметкерлердің бірі. Маман қазір сапалы өнім шығарып, отандық өндірісті дамытуға өз үлесін қосып жүр. Шықта алюминий құямыз, батарея шығарамыз. Аяқтан престен қосылып шығады да, құйылып шығады формадан. Мынандай отход бота лишний еші. Аяқтан кесіп, Зауыт толықтай италиялық технологиямен жарақталған. Соның арқасында өндіріс орнының қуаттылығы жылдан жылға еселеніп келеді. Алғашқы жылдары 30 мың дана батарея шығарса, бүгінде бұл көрсеткіш екі есеге дейін артқан. Қуаттылығы жылына 250 мың штук шығарамыз дегеніміз. Соған жайлап-жайлап келе жатырмыз. Қазір айына 5000-6000 штук шығарып отырамыз. Сұраныс артып жатыр. Осы Жамбыл облысы бар, шет жақтар бар республиканың, жақтарға кетіп жатыр. Өндіріс орнының жұмысы тәулік бойы тоқтамайды. Мұнда екі ауысымда 25 адам жұмыс істейді. Дені жергілікті тұрғындар. Келешекте толық қуатта жұмыс істеуге көшкенде, тағы жаңа 10 жұмыс орны пайда болады. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24.